Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін сіздерменен үй жағдайында осындай қытырлақ, өте дәмді болып шығатын наггетсы жасайтын боламыз. Рецепті жоғалтып алмас үшін видеоны соңына дейін қарап, сақтап алыңыз. Немесе каналыма тіркеліп, жанындағы қоңырауша белгісін басып кетуді ұмытпаңыз. Ең алдымен тауықтың төс етін осылай ұзыншақ, жұқарақ етіп турап аламыз. Яғни майға қуырған кезде етіміздің ортасы шикі болып қалмас үшін осылай жұқа етіп турап алғанымыз жөн. Көлемі жағынан да үлкендеу немесе кішірек етіп турау өз ыңғайларыңызға байланысты. Мен осылай кішірек етіп турап алдым. Наггетсы өте дәмді, сочный болып пісуі үшін бізге оны маринадтап қою қажет болады. Ол үшін бір тілше чеснокты үккіштен өткізіп, немесе ұсақтап турап қосуға болады. Немесе дайын сушеный чесноктан қоссаңыздар да болады. Мен осылай бір тілше чеснокты үккіштен өткізу арқылы қостым. Және де үстіне тұз, қара ұнтақталған бұрыш, паприкамызды қосып, жақсылап тұрып араластырып аламыз. Етімізге біраз сұйық майдан құйып, жақсылап тұрып араластырып аламыз. Және 20 минуттай уақытқа шетке алып қоямыз. Енді бізге ұн, панировочный сухари, жұмыртқа қажет болады. Ұнның үстіне тұз және де ұнтақталған қара бұрыштан осылай сеуіп аламыз, араластырып аламыз. Енді еттеріміздің бөліктерін осылай кезегімен алдымен ұнға, кейін жұмыртқаға, одан кейін панировочный сухариге осылай аунатып аламыз. Табада қызып тұрған майымызға етімізді салып, екі жағын кезек-кезек аудара отырып, қызарғанша қуырып аламыз. Тауық еті тез пісетін болғандықтан 5-7 минут аралығында орташа отта қуырамыз. Міне бізде осындай өте дәмді, қытырлақ наггетсы шықты. KFC-дікінен еш айырмашылығы жоқ, үй жағдайында дайындалатын наггетсы. Балаларыңызға міндетті түрде жасап беріңіздер, қуана-қуана жейтін болады. Егер сіздерге видео ұнаса, лайк басып, төменге комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта менің шығатын рецептерімді жіберіп алмас үшін каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Бүгінге осы, сіздермен болған Асем.